Hey guys, my name is Miss Pal. Сіздердің алдағы 2 айда ағылшын тілінен сабақ беретін мұғалімдеріңіз боламын осы Just English'та. Және де бұл біздің elementary деңгейінің ең алғашқы сабағы. Let's get started. Қане, бастайық. Әр тілді үйреніп бастаған кезде, қай тілді үйренсеңіздер деп, бірінші біз өзіміз туралы айтып білу керекпіз, иә? Біз кімбіз, жасымыз нешеде, қандай адамбыз, қай жақтанбыз, осының барлығын айтатын бізге міндетті түрде грамматиканы үйрену керек. Бүгінгі біздің сабағымыз дәл осыған арналады. Бүгін біз сіздермен subject pronoun және to be verb, to be етістігін үйрену арқылы осы өзіміз туралы айтып үйренетін боламыз. Мұқият мән беріңіздер, себебі бұл ағылшын тілінің ең басты базалық тақырыптарының бірі. Себебі сіздер осыны үйренбесеңіздер, ары қарай басқа тақырыптарды үйренуде өте қиын болады. Бастайық. Біріншіден, біз қазақ тіліндегідей мен, сен, ол деп сілтеп айтатын есімдіктер бар ғой. Осы есімдіктердің барлығы да ағылшын тілінде қандай екенін үйреніп алайық. Міне, осы сияқты есімдіктер. Бұлар қазақ тілінде қателеспесем, жіктеу есімдіктер деп аталады екен, иә? Мен осыны арнайы қарап алдым. Бұлар бізде жіктеу есімдіктер деп аталады екен. Осы жіктеу есімдіктері кім не деген сұрақтарға жауап береді? Тек қана осылар емес, әрине, басқалары да бар. Бұлар ағылшын тілінде subject pronoun болады екен. Достар, давайте осыны әр сөзіне қарап берейік. Бірінші, subject деген сөзге мән берсек, бұл subject деген сөз грамматикада ағылшын тілінде бастауыш деген мағынаны білдіреді. Көбінесе оқушылар бұны с деп белгілейді сөйлемде. Яғни бұл subject дегенді білдіреді екен, жақсы ма? Сым неде болып қалды ғой. Міне. Ал pronoun дегеніміз осы біздің енді главный геройымыз, бұл бізде есімдік. Есімдік, яғни біздегі осы қазақ тіліндегі екеуін біріктірсек, осы екеуі мысалға бастауыш пен есімдікті білдірсек, бастауыш есімдігі шығады. Міне, бастауыш есімдігі шығады. Осы бастауыш есімдігі бізде қазақ тілінде әрине ондай сөз жоқ, бірақ ойлап қарасақ, бастауыш сөйлемде қандай міндет атқарады? Бастауыш сөйлемде іс қимыл әрекет жасайды, иә? Мысалға, қандай сөйлем айтамын? Мен билеймін деген сөйлем болсын. Мен билеймін деген сөйлемде қимыл әрекетті атқарып тұрған, жаңағы билеп тұрған мен ғой, дұрыс па? Мен билеп тұрмын. Вот сондықтан да біздегі мына жердегі subject pronoun дегеніміз сөйлемдегі бастауыштың рөлін атқаратын есімдіктеріміз екен. Давайте жақыннан таныс болайық осылармен. Міне, қарап тұрсаңыздар, мына мен столбикқа осы subject pronoundардың ағылшын тіліндегі баламасы мен қазақ тіліндегі баламаларын бірге алып келдім. Мұқият қарай. Бізде қазақ тілінде есімдіктер жаққа бөлінеді, иә? 3 жаққа бөлінеді. Мен, сен, ол деп бөлінеді. Міне, ағылшын тілінде солай бөлінеді екен. I деп тұрғанымыз мен, you деп тұрғанымыз сен, және де he, she деп тұрғанымыз қазақ тіліндегі ол. Бұлардың барлығы да қазақ тіліндегі 3 жақ. 3 лицо ғой, былай қарап тұрсаң орыс тіліндегі. Қараймыз. I дегенді білесіздер, көбінесе танимыз. You, сен білеміз. He, she'ді таныстырып кетейін. He, she'ді бұл қазақ тілінде ол деп тұрғанымен ағылшын тілінде бұның өзгешелігі бар. He дегеніміз ұлға байланысты ол. Оның аудармасы ұл деп аударылмай шатаспаңыздар. Бұл просто бір ұл баланы көріп тұрса сіз, ей, ол ше деп айтасыз мысалы. Ол бала ғой деп. Вот сол кезде сіздер оказывается he дегенді қолданады екенсіздер. Қыз баласын көріп қалсаңыздар, оны сіздер she дейсіздер. Яғни ол қыз деп аударылмайды, ол все-таки орыс тіліндегі ана ғой, былай айтқанда, иә? Он, ана, мынау. Үшіншісі енді логично бұл ано. Бұл затқа айналдырады. Яғни жансыз заттарға жауап береді осы нәрсе. He, she, it. Бұлардың барлығы қазақ тілінде, біздің қазақ тілі жақсы ғой, басты қатырмай, ол деп айта салады. Келесісі бізде екіншісі біздің осы есімдіктеріміз тағы да екіге бөлінеді, жекеше және де көпше деп бөлінеді. Жекешелері бізде жаңағы бір ғана, жекеше деп тұр ғой өзі, бір ғана адам туралы айтып отыр. Мен туралы айтып тұрмын, сен туралы айтып тұрмын, және де ол туралы айтып тұрмын. Ал көпше түрі бұл бізде екі немесе одан да көп адамдар туралы айтқан кезде қолданамыз. Мысалға, біз, сендер, олар. Біз дегеніміз ағылшын тілінде we, сендер дегеніміз you, және де олар дегеніміз they. Мұқият қарасаңыздар, мына жақта бізде мына жерде тұрған сен дегендегі you мен сендер дегендегі you бірдей. Бұл енді ағылшындардың өмірімізді жеңілдеткісі келгендігі шығар. Бірақ мне кажется, ол вообще қиындатады сияқты, иә? Бірақ оны үйреніп кетесіздер, потому что сөйлемде олар сразу анық болып тұрады. Например, сендер деп айтып тұрады да, адамдардың атын атауы мүмкін. Сол кезде оны алда уақытта үйренеміз әлі. Асықпаймыз, бізде 2 ай бар әлі. Келесі they деп тұрғанымыз, сол бірнеше
үшінші жақтағы адамдарды біріктіріп айтқандағы олар деген ғой. Түсінікті ғой, сонда бізде I деген мен, you деген сен, he, she, it ол қазақ тіліндегі ол сөзі, we дегеніміз біз, you дегеніміз сендер, және де they дегеніміз олар. Енді біз бұл кісілер туралы не білу керекпіз? Біз бұны білдік, то, что бұлар есімдіктер екен. Давайте тағы да не білу керек екенін осыны қарап өтейік. Subject pronoun, мынаға мән беріңіздер, пока что суретке қарап айтырыңыздар. Subject pronoun дегеніміз сөйлемде үнемі бастауыштың рөлін атқарады. Үнемі бастауыштың рөлін атқарады. Жаңа айттым, бізде бастауыш S деп белгіленеді. Бұл бізде сөйлемді атқарушы. Мен айтқан мысал, мен биледім. Мысалы, осы сөйлем болсын, мен биледім болсын. Мен биледім деген кезде бізде бір етістігіміз бар. Міне мен биледім, қимыл әрекетті білдіріп тұр. Және де мына мен дегеніміз бұл бізде бастауыш болып тұр. Міне бастауыш болып тұр екен осы нәрсе. Бізде осы нәрсе subject pronoun үнемі бастауыштың рөлін атқарады. Және де тағы бір ерекшелігі бұлар тек қана кім не деген сұрақтарға жауап береді. Жалғап кімнің, ненің, кімге, неге сияқты сөздерге сендер жауап бере алмай қаласыңдар. Тек қана бастауыштың сұрақтары кім жасады, кім істеді, не істеді, не болып қалды деген сияқты нәрселердің барлығында кім және де не деген ғана сұрақтарға жауап береді. Мысалға, енді ағылшын тілінде мысал беріп көрейік. Көргендеріңіз бар шығар деп ойлаймын. Бізде қазақстандық өте керемет бір кинолардың бірі бизнес по-казахскида осындай біздің кейіпкеріміз бар, Осы кейіпкеріміз ағылшынша білмейді, ол тек қана I go to school деп қана айтады. Міне, осы I go to school-да айтып көрейік енді. I go to school дегенде, мысалға, жеке-жеке талдайтын болсақ, мен мектепке барамын деген әңгіме ғой, school дегеніміз мектеп, Сол мен мектепке барамын деп тұр. Сонда біздің осы жердегі мен деп тұрғанымыз міне, I екен. I go to school. Go дегеніміз бұл біздің етістігіміз. Мен барамын мектепке. Түсінікті ғой? Сол кезде біздің осы қолданып жүргендеріміздің барлығының аты бар екен, оказывается, достар, мен сен деп жүргендердің барлығы. Олар ағылшын тілінде subject pronoun деп аталады екен, окей? Келесі ерекшеліктері, бұлардың тағы да таныса кететін нәрсе, бұл сөйлемде адам атын қайталай бермеу үшін қолданылады. Мысалға, сіздер бір адам туралы айтып жатсыздар да, сіздер оны қазақ тілінде адам атын айта бермейсіздер ғой, міне. Осы деп айта бермейсіздер да, сіздер мысалға Мисс Бал мен туралы айтыңыздар да. Енді мен сіздер жаңа мұғалімдеріңізбін. Мисс Бал туралы айтқан кезде Мисс Бал деп айта бермейсіздер. Соның орнын басатын бізге бір сөз керек. Оказывается, осы біздің subject pronounдарымыз, осыған көмек келеді екен бізге. Мистер Пропер қолыңда деген сияқты қылып subject pronounымыз бізде көмекке келеді екен. Name дегеніміз бұл бізде есім. Noun дегеніміз зат есім. Есім деген адамның аты ғой, достар. Зат есім дегеніміз алдағы уақытта келесі сабақта өтесіздер. Бұл өте қызық тақырыптардың бірі. Получается, бізде осы нәрселер сөйлемде сабжекттің, яғни бастауыштың рөлін атқарып тұрса, онда сіздер осыны адамның атын қайта-қайта айта бермей, орнына тек қана subject pronounды қолдана алады екенсіздер. Түсінікті ғой, Сонда сіз мен туралы айтсаңыздар, давайте мысал келтірейік, мен туралы айтайық енді, бастадық қой. Мысалға, сіздер мені қарадыңыздар да, менің сұлулығыма тамсандыңыздар да, мысалға. Енді мен өзімді өзім мақтамасам деп па. Көрдіңіздер ме, сол кезде Мисс Бал туралы айтасыздар сіздер. Мисс Бал is beautiful дейді. Мисс Бал әдемі екен дейді да. Сіздер тағы да, кім ол Мисс Бал деп бір сұрақ қалуы мүмкін да? Сіз айтасыз, Мисс Бал менің мұғалімім дейсіз. Қараңыздар, сіздер екі сөйлемде айтқан кезде екеуінде де менің атымды екі рет қайталап қойыңыздар. Яғни менің есімім, менің есімім екі рет қайталанды. Бұл нәрсе көбінесе ауызекі тілде онша естіле бермейді. Мысалы, қазақ тілінде айтсақ, Мисс Бал әдемі, Мисс Бал менің мұғалімім, Мисс Бал осындай дей берген, ол болмайды, Қараймыз, нәжемесін, кстати, сіздерге таныстыру деймін. Мынау менің дегенді білдіреді, teacher дегенді білесіздер, мұғалім. Яғни Мисс Бал менің мұғалімім деп тұр. Енді осыны мынаны екеуін қайталай бергенше, осы қызылда тұрғанды давайте орнына ауыстырып көрейік. Битеді екенбіз, достар. Бірінші, кім туралы айтып жатқанымызды естественно айтып аламыз. Сразу she деп бастап кете алмаймыз. She is beautiful деп бастап кетсең, ол әдемі деп тұрсында, кім әдемі? Біз білмей қаламыз уже. Сіздің естіп отырған адамыңыз кім туралы айтып отырғаныңызды білмей қалады. Сондықтан бірінші таныстырып алыңыз адамыңызды. Кім туралы айтып жатсыз? Ал кейін барып, сол есімді қайталай бермеу үшін, осы біздің subject pronounды қолдансаңыз болады екен. Сонда, Miss Bal is beautiful. She is my English teacher. Miss Bal әдемі. Ол менің ағылшын тілі мұғалімім. Көрдіңіздер ме? Ол менің ағылшын тілі мұғалімім. Сол кезде бізде қазақ тілінде де әдемі естіліп кетті, ағылшын тілінде де тура осылай әдемі естіледі. Сонда біз Miss Balдың орнын she деп өзгерттік. Мен неге she-ді қолдандым? Потому что, достар,
мен қызбын, иә. Қыз дегенге бұл ол дегенді білдіріп тұр еще. Ол, сен өздерің туралы айтып тұрған жоқсыңдар, сендер. Мен мұғаліммін деп тұрған жоқсыңдар, немесе сен мұғалімсің деп тұрған жоқсыңдар. Сіз вообще басқа туралы адам туралы айтып жатсыз да? Мүлде басқа. Вот соны мүлде басқа адам туралы айтып жатқандықтан сіздер уже үшінші жақты қолданасыздар, иә. Жаңа айттық қой, үш жақ бар. Мен, сен, ол деген. Вот осыны қолданады екенсіздер. Түсінікті болды ма, достар? Бізде жалпы негізі қатты қиындығы жоқ subject пронаундардың. Главное, сіздер ровно қолдансаңыздар болды. Мысалға, ұл балаға she деп қойып, немесе қыз балаға he деп қойып, солай шатасып кетпесеңіздер болғаны. Енді бізде осы ағылшын тілінде subject пронаундары мен әсіресе біздің деңгейде бірге жүретін достар бар. Екеуі қалмай жүретін достар бар, жан достар деп айтайыншы. Давайте мен осы сіздердің осы subject пронаунның достарымен таныстырайын сіздерге. Оның аты бізде өздеріңіз тапқандай to be етістігі. Мойындаңыздаршы, өмірлеріңізде хотя бы бір рет болсын естіңіздер ғой осы нәрсені to be етістігі дегенді. Қараймыз. Мына жердегі to be verb деп тұрғанымыз, мына verb бізде оказывается етістік дегенді білдіреді екен. Етістік. Сонда бізде to be етістігі. Сонда біздің to be деп тұрған нәрсеміз бұл тоже етістік екен оказывается. Қандай етістіктерді білесіздер? Ойланып көріңіздерші. Қандай етістіктерді білесіздер? Мысалы мен мынандай етістіктер білемін. Dance, билеу, run, жүгіру. Бұлардың барлығы етістігі. Go, жүру, swim, жүзу. Бұлардың барлығы да нелер? Бұлардың барлығы да етістіктер. Біздер етістікті в деп белгілейміз. Жаңа біз бастауышты не деп белгіледік? Бастауышты с деп белгіледік. О, сіздер менің немді структурама кіріп жатсыздар достар деп. Міне, просто басарып ала салдық болса, әлдеқандай жаңалық қойып тұрмау менде оны. Міне, көрдіңіздер ме? Осы сияқты етістіктер бар екен да, оказывается, to be етістігі де бізде етістік екен. Бірақ, достар, бұл етістіктерден осы to be етістігінің кішкене айырмашылығы бар. Танысайық сонымен. To be етістігі жаңағы етістіктер сияқты ешнәрсе жасамайды ол. Жаңағы билегенде ол биледі ғой. Жүзгенде ол жүзді. Олар бір нәрсе жасап жатыр, дұрыс па? Бұл бір қимыл әрекет жасап жатыр. Ал біздің осы to be етістігіміз, олар тек қана бар болады. Олар жатады деген сияқты ғой. Олар бар тек. Олар бар болуды ғана білдіреді. Мынаған мұқият мән беріңіздер, себебі бұл біздің қазақ тіліндегі аудармасы осы. To be етістігінің қазақ тіліндегі аудармасы бар болу дегенді білдіреді. Орыс тіліндегі баламасы оның бізде енді быть және де есть деген сөздері. Марвелдің қанаттары бар ма екен араларымызда? Давайте мына мысалға мән беріңіздер. Марвелда бізде өте керемет бір кейіпкер бар. Ол айтатын жақсы сөзі бар. Ол бізде я есть Грут дейді. Міне. Я есть Грут дейді. Қараймыз. Оказывается, осы жердегі мынау есть деп тұрған бар ғой. Біздің осы to be етістігін қолданып айтады екен олар. Қазір оның баламасын көрсетеміз сіздерге. Келесіде бізде осы to be етістігі олар сөйлемде әр түрлі формада келеді. Мен оларды үш жүзді деп атаймын. Олар екі жүзді емес, олар үш жүзді. Олардың үш жүзі бар. Олар бізде міне былай оқылады. Потом мына екіншісі is, мына және де are. Міне are дейсіздер. Көрдіңіздер ме? Is, are. Міне осылай оқылады екен үшеуі. Жақсы ма? Давайте енді осыны қай кезде қайсысын қолданатынын үйренейік. Міне, ол үшін біз жаңағы осы ненің to be етістігінің достарын шақырамыз. To be етістігінің достары кім болып еді? Олар бізде subject пронаундар болды, иә? Соларды қайтадан шақырамыз. Себебі бұл бізге екеуі жан достар болар. Subject pronoun бізде I дегені үнемі am мен жүреді, you are мен жүреді, he, she, it бірігіп, бұлар всегда бірігіп жүреді. Осылар is бен жүреді. Келесі we деген are мен, you деген are мен, they деген are мен жүреді екен. Көрдіңдер ме? Давайте қысқартылған түрін көрсетейін. Потому что бізде қысқартылады міне. Мынандай апострофпен қысқартасыздар. Апостроф керек болады. Бізде былай. I мен m-ді қысқартсаңыздар, бүйтіп тұрады. Көрдіңдер ме? You мен are-ды қысқартсаңыздар, you-ді жазасыздар да, you қысқармайды. You сол күйі жазылады. Бірақ мынау біздің to be етістігі қысқарып кетеді. You are, your деп оқысаңыздар болады. Мынаны I'm деп оқысаңыздар мұны. I'm деп оқисыздар мынаны. Ойбай, не болып кетті мынау. I'm деп болады. Next one. Келесі he, she, it-тің, допустим, he далайық. He-ға бұлай s-тің өзі ғана жалғана салады. Мынау қалған жай тұра береді, we дегенде we-ді жазасыздар, потом we are деп айта беріңіздер, қиналсаңыздар. Келесі сендер дегендегі you-да you are. Келесі they олар дегенде
they are. Міне көрдіңіздер ме? Осылай қысқартты. Былай жазсаңыздар да, толық қылып жазсаңыздар да дұрыс. Мысалға былай жазсаңыздар да дұрыс. Мысалға сөйлемді былай жазған кезде they are деп жазып қойсаңыздар қате емес. Мынау дұрыс нәрсе. Бірақ былай қысқартсаңыздар да өздеріңіз еріктеріңізде, жақсы ма? Екеуі де бірдей мағынаны білдіреді. Екеуінің мағынасы өзгеріп кетпейді. Просто кішкене қысқартып айтса, мысалы, тез сөйлейсіздер да. Например, ағылшындар негізі көп тез сөйлейді. Мен сияқты деп. Мен де тез сөйлеймін негізі. Сол кезде I'm деп кетеді, мысалы, I am деп отырмайды да, I'm деп кетеді. Вот сол кезде сіздер кішкене түсініп қалу керексіздер, жақсы ма? Давайте. Енді осы үшеуіне мен сіздерді былай таныстырайын. Жаңа айттым ғой, I деген бізде всегда M-мен жүреді. Екеулері осылай қосақтасып жүреді олардың барлығы да. Мен сіздерге бір секрет айтайын осы екеуі туралы. Достар, есте сақтап қалуға оңай болсын. Осы I мен M, олар жүреді екеуі. Қыз бен жігіт, жақсы ма? Бұл екеуін айыра алмайсыңдар. Бұл екеуі всегда бірге жүреді. Ал мынау is бар ғой, оказывается, ол арабтың шейхі да, и оның 3 әйелі бар екен. Мынау he, she, it деген үшеуі осы избен бірге жүреді барлығы. Издің 3 әйелі бар ғой, получается, мынау бірінші әйелі, мынау екінші әйелі, мынау үшінші әйелі, жақсы ма? Үшеуін қалдырмайды олар. Из тек қана осылармен ғана жүреді. Ондай до того андай однолюб болып тұр ғой, однолюб болған болмайды, трилюб деп айтамыз, осындай болып тұр примерно. Ал келесі бізде they, we, you дегендер, енді ол қалғандары армен жүреді, жақсы ма? Қалған нешеу қалды өзі? 4-еу қалды ғой негізі. Мына you-дің сен деген you бар, және де сендер деген you бар. Міне, осы 4-еуі қалған армен жүреді. Түсінікті ме? Главное, на секретті білсаңыздаршы, на секретті и потом осы секретті. Жаман, Давайте, мысал жазайық. Мысал айтатын болса, he's a little boy. Little дегеніміз кішкентай, boy дегеніміз бала. Сонда ол кішкентай бала. Қараймыз, түбетістігін ұмытпаңыздар. Түбетістігін же былай апострофпен қыстырылысып жүрді. И бұл мынаны тастап кетсеңіздер, сөйлем мағынасы болмай қалады. He a little boy десеңіз, ол деген бір бөлек жүреді да, кішкентай бала деген бір бөлек жүріп қалады. А сіздер соны ол кішкентай бала деп біріктіру керексіздер да, біріктіріп, и потом оның соның состояниесін түсіндіріп беру керексіздер. То, что ол кішкентай бала екенін түсіндіріп беру керексіздер. Сондықтан біз үшіде he's a little boy деп атаймыз. Келесі, she's beautiful. Мына жаңағы Miss Ball is beautiful. Мен туралы айтып отыр ғой. Вот міне сол кезде де бұл жерде she дегеннің оны is'ді тастап кетсеңіздер, мына жердегі міне осыны тастап кетсеңіздер, онда сіздерде бұл сөйлем дұрыс болмай қалады. Әдемі деген өзі жеке жақта жүреді, мынау she деген өзі басқа жақта жүріп қалады. Яғни сіздер оның бар екендігін, бізде түбетістігі бар болуды білдіреді ғой. Сол бар екендігін білдіру үшін біздер міндетті түрде сол түбетістігін қолдану керексіздер. Келесі, they are my friends. My деген жаңа өттіге менің деп тұр. Олар менің достарым. Көрдіңдер ме? Олар менің достарым. Олар менің достарым ретінде бар менде. Соны қазақшаға кішкене келтірейік. Келесі, I'm sad. Мен көңіл күйім болмай тұр. Мен көңіл күйім болмай тұр да. Бұл мен состояниемді білдіріп тұр, иә? Мен қандай состояниеде тұрғанымды, мен қалай болып тұрғанымды түсіндіріп тұр. Сондықтан мен осы түбетістігін қолданамын. Келесі, you're tired. Сен шаршап тұрсың. Бұл да сенің состояниеңді білдіріп тұр. Жақсы ма? Бізде осы жерде осылай қолданылады екен. Енді жаңағы я есть грудқа оралайық міне. Я есть груд міне. Осыған оралайық. Осыны жазған кезде, енді осыны ағылшыншасын жазып көрейік. Негізі бұны орысша кинодан көрген кезде орыстар бұны ағылшын тіліне тікелей аударған екен. Ол былай болады екен. Я дегенді білесіздер, мен. Мынау груд деген груд болып жазыла береді. И біздің жаңағына есть дегенді біз қайта аудардық. Түбетістігінің айға қайсы жүреді екен? Түбетістігінде айға міне M жүреді екен. Сонда I am Groot. Міне. Просто бізде осы түбетістігін орыстар қызық болсын деп я есть Groot деген. Наверное, я Groot десе андай онша естімей қалатын шығар. Сондықтан бұл біздің керемет мысалымыз. Жақсы ма? Осыны сізге түсінуге деген. Түсінікті болды ғой, главное, Енді түсінікті болса, қай кездерде қашан біз осы түбетістігін қолданатынымызды біліп алайық. Түбетістігін біз қашан қолданамыз? Түбетістігінің осы am is арды. Жазып қойын жанына am is арды. Қашан қолданамыз? Бізде бірінші өзімізді таныстырғанда. Біреуді таныстырған кезде, осы кезде біз осы түбетістігін қолданады екенбіз. Мысалға, сенен сұрайды, сенің есімің кім деген ағылшынша қалай? What's your name? Сол кезде не деп жауап береміз біз? My name is, мысалға, Балнұр. My name is Балнұр. Көрдіңіздер ме? Осыны жауап берген кезде, мен мына жаққа міндетті түрде түбетістігін қою керек екен. Себебі менің есімім ол Балнұр.
ол Балнұр ретінде бар менің есімім. Немесе what's your name дегенге сіздер қысқаша I'm Балнұр деп жауап берсеңіздер болады. Енді Балнұр деп жауап бермеңіздер, конечно, бірақ сонда да өздеріңіздің аттарыңызды айтып, қысқартып my name'ді алып тастап I'm Балнұр дейсіздер. Мен неге my name дегенге мен is жалғадым? Кім біледі? Себебі my name деп тұрғаны ол менің есімім да, ол бір зат. Ол мен емес, ол сен емес, ол бір жай ғана зат болғандықтан мен оған my nameға is жалғайды екенмін. Бұл бізде бірінші қолданысы болды, иә. Екінші қолданысы бізде жасымызды айтқан кезде қолданады екенбіз, достар. Жасымызды мысалға. Жасың қаншада деген қалай сұраймыз? How old are you, иә? How old are you деген кезде мысалға айтады. I'm 24 years old. Көрдіңдер ме? Сендер сол кезде I деп сразу 24 years деп бітіп жаза алмайсыңдар, міне. Мына уже қате болып қалады. Мына жақта міндетті түрде бізде to be етістігін білдіретін болу керек. Сен 24-тесің. Ол мысалға айтады. My father is 50. Қараймыз, my father деген, my деген менің, е? My father, менің әкем 50-де екен. Менің әкеме мен не үшін is қойып тұрмын? Себебі ол ер адам, е? Ер адамға ол деп тұрса, біз сенің жасың 50-де деп тұрған жоқпын ғой мен. Оның жасы 50-де деп тұрмын. Сондықтан біз осы кезде is қолданады екенбіз. Келесі бізде жұмысымызды айтқан кезде қолданады екенбіз. Енді сендер жұмыс жасамайсыңдар, сендер скорее всего не айтасыңдар? Кімсіңдер мысалға сендер? Оқушысыңдар ғой. Вот сол кезде осыны қолданамыз. Ал мен жұмыс жасаймын. Менің мысалға жұмысым, мен мұғаліммін. Сол кезде мен не деймін? I'm a teacher дейді екен. Міне, I am a teacher деймін. Бұл менің бір жұмысым болғандықтан мен осы кезде екі ортаға мына жерге мен міндетті түрде to be етісін қолданамын. Мынаны тастап кетсе ол дұрыс болмай қалады. А сендер не дейсіңдер? Мен оқушымын деген I'm a student дейсіңдер. Student деген студент деп көбінесе аударылмайды. Мен білім алушымын деп аударылады, скорее всего. Сондықтан студент оқушыға да қолданыла берсе болады. Жақсы ма? Осы кезде де сендер I'm-ды қолданып тұрсыңдар. Себебі сендер барсыңдар ғой, студент ретінде барсыңдар. Мен мұғалім ретінде бармын. Сондықтан біз осыны қолданамыз. Келесі біздің бұл ұлтымыз. Қай жақтансың сен? Where are you from? Осы сұрақ білесіңдер, е? Осы сұраққа жауапты да білесіңдер, андай автоматически ғой. Where are you from? Міне, осы where are you from деген күннің өзінде бізде мына жерде қараймыз to be етістігі жүр екен, оказывается, міне қараңдар. Сен қай жақтансың? Сен қай жақтан боласың деп сұрап тұрмыз. Сол кезде жауабы не дейміз? I'm from, допустим, Казахстан. Не допустим, мен шынымен Қазақстандамын ғой. I'm from Kazakhstan. Мысалға қараймыз. Alex is from Ireland and Sonia is from Spain. Мына жақта Алекс деген ұлдың аты, ол he болып тұр, е? Ол Ирландиядан, she, ол Испаниядан. Көрдіңдер ме? Сондықтан біз жерге isді қолданып тұр екенбіз. Түсінікті ме, достар? Бұл бізде оңай негізі. Төртеу болып ондай беті қып-қызыл болып кетті ғой презентациямыздың. Бірақ қорықпаңыздар. Мысалға, өзімізді таныстырамыз, атымызды айтамыз, кім екенімізді айтамыз, қай жақтан екенімізді айтамыз. Міне, осы нәрселер бізде жалпы. Келесі бізде енді бұл кішкене қиындайды, бірақ сонда да бұл қатты қиын емес, бірақ сонда да. Бірақ мынаған қараймыз. Color, түсті айтқан кезде қолданады екенбіз. Ненің түсін айтқымыз келіп тұр? Мысалға, не айтсақ болады? Например, менің көздерім қара деп айтып көрейік. Міне, менің деген жаңа өттіге, міне my, көздерім дегеніміз eyes. Мен потому что екі көзім бар ғой. Мен бір көзім емес, екі көзім бар, сондықтан мен eyes деймін. Уже екі зат болса, мен оған уже are қолданамын, жаңа екі зат болса. Мен Майк Вазовский ұқсап бір көзім болғанда мен is қолданатын едім. Бірақ мен екі көзім бар, сондықтан my eyes are, кейін сразу түсті жазасыңдар, міне black. Немесе тағы не айтуға болады? Гүл деп алайық, мысалы flower, гүлдің түсі қызыл болсын, міне flower is red. Flower деген мен бір гүлді айтып тұрмын, көрдіңдер ме? Бір гүлді айтып тұрмын, сол кезде ол бізде is қолданып тұрмын. Ол қызыл деп тұрмын. Түсінікті ме? Түс айтқан кезде біз сонда тоже осы to be етістігін қолданады екенбіз. Келесі бізде сезімдеріміз және де өзімізді қалай сезініп тұрмыз жалпы. Feelings. Мысалға, сіз қазір қуанып отырсыз ба? Мұңайып отырсыз ба? Бақытты болып отырсыз ба? Қорқып отырсыз ба? Шаршап отырсыз ба? Осының барлығын сіз айтқан кезде, сіздер осы to be етістігін қолданасыздар. Мысалға, мен дәл қазір мен бақыттымын. Не деп айтамын? I'm happy деп айтады екен мені. I'm happy. Түсінікті ғой, мен I'm happy, мен бақыттымын. Себебі мен қазір бармын бақытты ретінде, е? Немесе айтады, she is very tired дейді. Ол өте шаршап отыр екен, е? Ол дәл қазір ол бар, ол шаршап отырған күйінде отыр, е? Сол кезде осыны қолданады екенбіз. Түсінікті ғой.
Келесі бізде 7-ші қолданысы уақытты айтқан кезде қолданамыз. Мұқият қараймыз. Осы 7 мен 8-ші категорияда біз тек қана it деген subject pronounды қолданамыз, иә? Не үшін екенін қазір түсіндіремін. Біріншісі, уақытты айтқан кезде, уақыт деген ол уақыт деген ол адам емес қой. Ол бір жансыз нәрсе. Бір сағаттың уақыты. Мен деп айта алмаймын, мен 8-бін деп айта алмаймын, мен сағат емеспін. Сен сағаттың ба? Сен де сағат емессің, сен де айта алмайсың you деп, иә? Айта алмаймыз. Сол кезде біз тек қана осы itті қолданады екенбіз. Міне. Енді мына сұраққа қараймыз. What time is it? Уақыт қанша? Сендер айтасыңдар, мысалы, дәл қазір сағат 7 болсын. Айтамыз. It's 7 o'clock. Көрдіңдер ме? O'clock деген ровно кезде айтады мені. It's 7 o'clock деп айтады екенбіз. Түсінікті ма? It's 7 o'clock. Келесі. Соңғысы бізде погода. Ауа райын айтқан кезде қолданады екенбіз. Ауа райы. Ауа райы дәл қазір қалай болып тұр? Мысалға, дәл қазір Астанада ауа райы ыстық болып тұр. Сонда мен айтады екенмін. Ол кезде де мен қараңдар, ол кезде де мен itті қолданады екенмін. Себебі ауа райы ол да жансыз зат, иә? Ол бір адам емес, ол бір нәрсе емес, сондықтан ол да жансыз зат болғандықтан мен ол кезде itті қолданамын. Сонда айтайық ал енді. Қазір Астанада ыстық. Сонда it is ыстық дегеніміз hot. It's hot. Қазір ыстық. It's sunny. Жаймашуақ болып тұр, андай күшті болып тұр деген сөз, күн шығып тұр деген сөз. It is very cold this morning. This morning дегеніміз осы таңертең, иә? Бүгін таңертең. Бүгін таңертең өте суық болып тұр. Көрдіңдер ме? Дәл қазір оның болып тұрғандығын білдіріп тұр. Түсінікті ме, достар? Бізде бұл to be етістігі сіздер қазір түсінбесеңіздер, кейін ертең кішкене қиындау болады. Сондықтан міндетті түрде түсініп алыңыздар. Давайте, енді бір қайталап өтейік. Біз бүгін сіздермен бірге екі тақырып өттік. Біріншісі, ол бізде subject pronoun болды. Subject pronoun бұл бізде не? Бұл бізде есімдік, бұл бізде есімдік. Ол қазақ тіліндегідей тура есімдіктің мағынасын білдіреді. Ненің орнында қолданылады? Ол всегда зат есімнің, бастауыштың орнында қолданылады, бастауыштың орнында қолданылады. Қандай сұрақтарға жауап береді? Кім, не деген сұрақтарға жауап береді екен, және де оның қандай түрлері бар? I, you, he, she, it, и және кете береді, жақсы ма? Осындай түрлері бар екен. Бұл бізде subject pronoun туралы білу керек нәрселер, жақсы ма? Келесі бізде to be етістігі. Мына жаққа жазайын мені. To be етістігі. To be етістігі бұл бізде қандай мағынаны білдіреді? Бар болу деген мағынаны білдіреді екен. Немесе орысша быть. Быть. Сендер көз алдарыңа жаңағы I'm Groot дегенді түсірсеңдер болды қалатындай, жақсы ма? Үш түрі бар екен. Қандай үш түрі болды бұның жаңа? Am, is және де are. Міне осындай үш түрі бар екен. Am деген тек қана айдан кейін қолданады. Is дегеннің үш әйелі болды, жаңа he, she, it. Міне үш әйелі болды. Потом үшіншісі are деген қалғандармен қолданады. Міне we, you, they және де сендер дегендегі you екеуі бірдей қайталанып тұр, жақсы ма? Міне осыларды қолданып тұр. Главный нәрсе to be етістігі бұл бізде ешқандай нәрсенің жасалуын білдірмейді. Ол тек қана бар болуды ғана білдіреді. Соны ұмытпаңыздар, достар. Сонымен бүгінге біздің осымен сабағымыз аяқталды. Осы екі тақырыпты түсініп алсаңыздар, алдағы тақырыптардың барлығы да сіздерге оңай болатынына міндетті түрде уәде беремін. Сондықтан бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. I'll see you later. Келесі кездескенше. Bye bye.